Самат Нұрмұханов жексенбі 17 шілдеде Алматы шетінде үйін салып жатқанда кенеттен аяғы жансызданып құлаған. Сәлден кейін есін жиған, алайда отырып тұру қиын. Емханаға әрең жеткен. Бүгін 19 шілдеде дәрігерлер омыртқасында жарық бар деген. Бұған қоса ауыр көтергендіктен жүйкесі қысылып, аяқ қолы жансызданғанын айтқан. Нұрмұхановтың өзі денсаулығым қаңтар оқиғасынан кейін қамауда көрген қорлықтан соң нашарлады деп санайды. Мына мойын омыртқа мына жерінде неткен ғой, зиян келтірген. Сосын мына жағы, мына лопатканың астына зиян келтіріпті. Одан мына белден, сосын мына енді көз дейді ғой. Сол төрт жерін зиян келтірген екен маған. Соның бәрі бірден ұрған кезде жаным шығып кетті зат, білмеймін не істерімді білмей қалдым. Мына аяқ қолым кәдімгі жасамай қалған кезде кәдімгі жерден тұра алмай қалдым ғой. Басымды бұра алмай қалдым. 45 жастағы Нұрмұханов биыл қаңтар оқиғасы кезінде алаңда болған. Арада 10 күн өткен соң жаппай тәртіпсіздікке қатысты деген айыппен қамауға алынған. Наурызда әйеліне изоляторда азапталдым деп хат жолдаған еді. Ол хатында өзін тоқпен соққанын, суға тұншықтырғанын жазған. Ал сәуір айында Нұрмұханов қол хатпен босатылған. Шықтым, рас. Мұнымды айттым, рас. Жағдайымды айттым, ол рас. Мен оны ешқандай жасамаймын. Ешкімді мен шақырған жоқпын, призывым да жоқ, дымдам да жоқ. Айтқаным жа өзім ішімде жиналған мұнымды айттым, одан да әйелім деген сол қандай оқиғасында жа операциясы болды, сеті көреге жағдайы сондай болды, ақшамыз болған жоқ. Сол үшін ғана мен шыққам жа. Онда жа мына Азат радиосы ма? Онда білмеймін ғой мен деген. Айтып телевизордан тұрғасын барып сөйлей салдым болды да. Барым сол мен. Ана жағдай мен айналып келген кезде мынау міне. Самат дәнекерлеуші болып жұмыс істеп келген. Қазір жұмысқа жарамсыз. Кәмелет жасына толмаған 4 баласы бар отбасы пәтер жалдап келеді. Қаңтар оқиғасынан кейін қайырымды жандардың көмегімен қала сыртынан 40 шақырым жерде 5 сотық жер алып үй бастаған. Құрылысты жалғыз өзі салып жатыр. Арасында қаржысы жеткенде 1-2 адамды жанына көмекке шақырады. Қазір қол аяғы жансызданған соң құрылысты уақытша тоқтатып, емделуге мәжбүр. Қанды қарап отқан жоқ. Сенгі дұрыс па, бұрыс па? Бәріміз бірдей ұрды ғой. Бірдей пытырлатты. Тірі қалатындар тірі қалды, сөзінің шындығы да міне. Бір құдайдан қорқам мен. Тірі қалғандар міне қазір жүр міне. Я емімізге ақшамды жеткізе алмай. Я міне жағдайымызды жасай алмай. Я ештеңеге жарамай. Самат Нұрмұхановтың үстінен жаппай тәртіпсіздікке қатысу бабымен қозғалған іс бойынша қазір тергеу жүріп жатыр. Бұдан бөлек оның азаптау шағымы бойынша да қылмыстық іс қозғалған, бірақ әзірге бірде-бір күдікті жоқ. Мәншүк Асаутай, Санат Нұрбеков, Азаттық ТВ.